Баршаңызға сәлем, достар! 2022 жылдың алғашқы видеосы. Баршаңызды жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Биылғы жыл тек бақыт, қуаныш, табысты жыл болсын. Және де осындай керемет салаттың рецептісін сіздерге ұсынамын. Тауықтың етін мен маринадтап, пеште пісіріп алдым. Егер оған қиналсаңыз, суға пісіріп алсаңыздар да болады. Және де консервированный грибы, қайнатылған жұмыртқа, картоп қайнатылған, тұз, бұрыш және де майонез қосып, жақсылап араластырамыз. Өте керемет болып шығады. Қонақ шақырғанда, осындай мейрамдарда пісірсеңіздер, жасасаңыздар, қонақтарыңыздың да, үйдегі жандардың да көңілінен шығары сөзсіз. Баршаңызға рахмет! Сіздермен бірге болған Таңшолпан. Менің каналыма тіркеліп, видеоларыма лайк басып, комментарий қалдырып кетуді ұмытпаңыз.